Аманат партиясының Ордабасы аудандық филиалына төраға сайланды. Кезектен тыс өткен 50-ші конференцияда сондай-ақ ақпан айында өтетін Жеңіс ауылдық округі әкімінің сайлауына партия атынан үміткерлер бекітілді. Көпшілік дауысқа ие болған кандидаттар кім? Тілші материалынан бірге білейік. Партияның аумақтық филиалдарында конференция өткізу жалғасуда. Кезекті кездесу Ордабасы ауданының орталығында. Облыстық филиал төрағасы Алтынсары Үмбеталиевтің қатысуымен өтті. Мәжіліске партия ардагерлері, облыстық және аудандық мәслихат депутаттары, округ әкімдері қатысты. Аманат партиясының ауданда 3789 мүшесі болса, 50-ші конференцияға 75 делегат қатысты. Кезектен тыс өткен 50-ші конференцияның күн тәртібінде аудандық партия филиалының төрағасын сайлау. Саяси кеңес құрамына өзгеріс енгізу. 2023 жылдың ақпан айында өтетін Жеңіс ауылдық округ әкімінің сайлауына партиятынан ұсынылған кандидатты бекіту мәселесі қаралды. Облыстық филиал төрағасы Алтынсары Дүйсенбекұлы партияның міндеттерін орындауда 2022 жылы атқарылған нәтижелі жұмыстарды атап өтті. Өткен 2022 жылдың басында өткен партия съезінде 23 жылдық тарихы бар саяси ұйымның атауы Аманат болып өзгеріп, партияның жаңа бет-бейнесіне айналды. Мемлекет басшысының бастамасымен еліміздің ең негізгі құжаты Конституцияға бүкіл халықтық референдум арқылы өзгерістер енгізіліп, жаңа қазақстанды құрудың алғашқы кірпішіде қаланды. Біздің партияластарымыз да елімізде болып жатқан саяси реформадан ешқашан тыс қалған емес. Ел тарихындағы елеулі оқиғалардың барлығында біздің партияластарымыз алғы шепте болып келеді. Құрметті аманаттар, республикада 700 мыңнан аса партияларымыз бар болса, оның 10%-дан астамы осы Түркістан облысының азаматтары. Әділетті Қазақстанды құру жолында облыстағы 80 мың партияластар жұдырықтай жұмылып, ортақ мақсат бір мүдде жолында жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Биыл ел президенті саяси ұйымды модернизациялау барысында әкімдер мен олардың орынбасарлары партия филиалында лауазым атқармайтындығы туралы шешім қабылдады. Осыған орай Ордабасы аудандық партия филиалының төрағалығына Әлиасқар Бердімұраттың кандидатурасы ұсынылып, делегаттардың ашық беруінің қорытындысына сәйкес аталған үміткер төраға болып сайланды. Әлиасқар Байдуллаұлы ауданға есімімен нәтижелі жұмысымен танылған, қызметтің бірқатар баспалдағынан өткен, қоғамдық саяси жұмыстарда өзінің ерекшелігімен көзге түсіп, жауапкершілікпен атқарып жүрген азамат. Партия аппаратының Алтынсары Дүйсенбекұлы өзіңіздің бастаған облыстық филиалдың міндеттері мен алға қойған тапсырмаларын Ордабасы аудандық филиалы әр уақытта абыроймен атқарады деген сенім білдіремін. Конференция жұмысында саяси кеңестің жаңа құрамы сайланып бекітілді. Сонымен қатар Жеңіс ауылдық округы әкіміне кандидат ретінде партия мүшелеріне Бақытжан Сыздықәлі, Жазира Жакенова, Бекжан Қоңырбайдың кандидатурасы ұсынылып, бір ауыздан қолдауға ие болды. Арайлы Мәпсағат, Рауан Амангелді, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.